жолдарды жаңарту және отандық өндірушілерді қолдау. Атыраулықтар осындай мақсатта жұмыс істеуде. Жолдарды жөндеу кезінде Атырау қаласында алғашқы рет тұтас елімізде өндірілген материалдар қолданылады. Жаңартылған жолдарға 2 жыл кепілдік берілгенмен, оның жарамдылығы бұдан да ұзақ мерзімге созылады, дейді мамандар. Ауқымды жұмыстар облыс орталығынан халықаралық әуежайға баратын тас жолдың бойында жүріп жатыр. Бұл аумақ тегіс жаңартылуда. Жолдың жоғарғы қабаты толық ауыстырылып, ені кеңейетін болады. Жолдың ені 16,5 метр, 4 жолақ түседі, ал жолдың орта шегінде қауіпсіздік жолағы бар. Жол бойында заманға сай белгілер орнатылады. Жиектерінде автотұрақ болады. Мұнда тек отандық материалдар қолданылмақ. Қиыршық тастар Ақтөбеден, ал битум Ақтаудан әкелінеді. Жолдарды жөндеу жұмыстарына жалпы 3 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа жолға қажет материалдармен қатар Атыраудың орталық көшелері бойына қойылатын жол жиегіндегі граниттер де алынған. Атырау қаласында жолдардың 326,500 шаршы метріне жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Сондай-ақ 10,000 шаршы метр жолда шұңқырлар жөнделеді. Әр бөліктегі жұмыс өз уақытында бітетін болады. Жаңа жолдарға 2 жылға дейін кепілдік беріледі. Осы мерзім ішінде жол бұзылатын болса, мердігерлер өз қаражат есебінен қайта жөндейтін болады. Дегенмен құрылысшылар 2 жылдан артық мерзім пайдалануға жарайды деп сенеді. Аслан Қаженов, Талғат Өтеғұлов, Темірлан Сұлтанғазиев, Атырау.